Облыстық опера және балет театрында жаңа премьера. Өнер ұжымы қала тұрғындарына Інжу Маржан қойылымын ұсынды. Спектакль ұлттық операның алтын қорына енген шығармалар үзінділері арқылы жаңа сипатта сахналанды. Бір жарым сағатқа созылған қойылым Қазақ хандығының 550 жылдығына арналып отыр. Інжу Маржан тағылымы мол тарихымыздан сыр шертеді. Спектакльдің басты ерекшелігі мұнда 5 бірдей қойылым жинақталған. Яғни Қыз Жібек, Біржан Сара, Абай, Қамар Сұлу және Айсұлу опералары арқылы сол дәуірдің, сол заманның бейнесін, шындығын жеткізеді. Қойылымда ұлттық операларымыздан басты партиялар мен хорға арналған ең үздік шығармалар, балет билері орындалды. Облыстық опера және балет театрының ұжымы Інжу Маржанды сахналау үшін арнайы дайындыққа бір айдан астам уақыт жұмсаған. Мұндағы тағы бір ерекшелік басты рөлдерді театрдың ең жас әртістері сомдайды. Төлеген жеткізу жалпы мәлім, қандай кішкентай рөлдің үлкен кішісі жоқ деп жатады, сондықтан оңай рөл екен, немесе қиын рөл екен деп бір босаңсып, немесе немқұрайлы қарап жатпаймын ешқашанда. Анау айтқандай үлкен рөл емес, бірақтан да өз қиыншылықтар жетеді. Қойылым кезінде әртістер өз кейіпкерлерінің образын тек қимылсөзбен ғана емес, операда ән сала жүріп ашты. Симфониялық оркестрдің сүйемелдеуімен таңдамалы қазақ операларын қалың көпшілікке әсерлі жеткізді. Інжу Маржан бұдан бірнеше жылдар бұрын екі операның көлемінде ғана қамтылса, бұл жолы 5 операны қамтып, осы театрдың репертуарындағы бар, келешекте болатын репертуарды қамтып, оның үстіне жас әншілерді де көрсету мақсатында осы Інжу Маржан қойылымын алып отыр. 5 бірдей операны бір-бірімен байланыстыру үшін сахнадағы декорация мен әртістер киіміне баса назар аударылған. Әсемдік, нәзіктік мен сырлысаз, әдемі үйлесім тапқан Інжу Маржан қойылымы арқылы қазақ халқының тектілігі, бекзат өнердің құдіреттілігі насихатталды. Сымбат Баймырзаева, Талғат Төлебеков, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.